Румынияда 8 күннің ішінде екінші сыртқы істер министрі отставкаға кетті. Енді Теодор Мелисканудың портфелін тапсырғаны белгілі болды. Ол мұндай шешімді жақында өткен президенттік сайлауда шетелдегі румындар үшін дауыс беруге дұрыс жағдай жасалмағанына наразылық білдіріп қабылдап отыр. Қарашаның 10-да дәл осындай себеппен Титус Карлацин де елдің сыртқы саяси ведомствосы басшылығынан кеткен болатын.